Өз ұлтын сыйламау, оны мақтаныш етпеу сатқындықтың белгісі. Ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жүгініп қызмет еткін. Отан үшін отқа түс, күймейсің. Опасызда отан жоқ. Елсіз ер болмайды, жұртсыз жігіт болмайды. Өтіріктің балын жалап тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық. Ерлік табиғат сыйы емес, саналы әскери тәрбиенің жемісі. Отан алдындағы қасиетті парызыңды орындау үшін адамзаттың ең асыл сезімімен жігерленіп, өзіңді саналы түрде қауіп-қатерге бас тігуге мәжбүр етудің нәтижесі. Адамды бұзатын не? Тағы да сол атақ, ақша, арақ. Осы үшеуі. Төртіншісі әйел демеймін. Алғашқы үшеуінің буына бөртіп, әйелдерді біз еркектер бұзамыз. Ана үшін аянба, ан тұрады. Бала үшін аянба, бетің күйеді. Ел үшін аянба, ерлігіңе сын. Жұрт үшін аянба, жігіттігіңе сын. Қайратты әдісіңе жолдас ет. Әдісіңе ақылыңды жолдас ет. Қырағының өзі де, көзі де батыр. Ел дегенде езіліп, жұрт дегенде жұмылып қызмет ет. Жерге жер төгіп, халыққа қан төгіп қызмет ет. Көп тұрған су сасиды, ойламаған ми сасиды. Тексізден тезек артық, арсыздан айуан артық. Арпалысып жүріп алған абырой өмірдің ең шырын рахаты. Өмір үшін өлгенше күрес. Жанымда жатыр деп ойлап, қатынның тілін алмағын. Бауырым екен деп ойлап, жақынның тілін алмағын. Әділдікке құл болып, кең толғанып көп ойлап, ақылыңмен билік ет, түсініп сезін тармағын.